Халық қалаулары Гормол завод серіктестігінің жаңа цехімен танысты. Заманауи құрылғы, цифрландырылған жүйе, сапалы өнім, жұмысшы тапшылығы да жоқ, толық жасақталған технология. Мұнда сүт өнімдерінің түр-түрі шығады. Қанша вид продукты? 150, там еще подгруппы есть, допустим, да, там каждый. Ух ты, вкусно. Тоже у нас, вот, допустим, в 2021 году запустили проект, это именно мелкой фасовки. Вот именно стаканчики, эскимо и рожок. До этого мы продавали традиционные, ну, допустим, это семейное мороженое, килограммовое. Масло сливочное тоже ваше, да? Масло сливочное тоже наше. Вот сыры выпускаем тоже, сыры модернизацию провели в этом году, тоже улучшили. Объем выпускаем продукцию тоже. Евразиагрупп Қазақстан серіктестігі ауыл шаруашылығы техникасына қызмет көрсету бағытында жаңа жобаларды жүзеге асырылып келеді. Мемлекетке жылына 4,5 миллиард теңге салық төлейді. Мұнда озық ауыл шаруашылығы техникасын жөндеу орны, қосымша бөлшектер қоймасы жабдықталған, сервистік оқу да жүргізіледі. Болашақта қазіргі үкіметтің тарапынан, жаңағы тиісті министрліктердің тарапынан осы мәселені ары қарай қалай жетілдіру керек деген, заңнаманы қалай жетілдіру керек, қандай қосымша толықтырулар қаралу керек деген мәселеге керек жақсы ой-пікірлер алып бара жатырмыз. Ақмола облысы енді біздің экономикалық жағынан өте әлеуетті облыс қой. Барлық шаруаларға биылғы бір жақсы бір жыл болсын деп, өнімді болсын деп тілек бар ғой. Қазақта аспаннан жаусын жерден өнсін дейді, жақсы бір табысты жыл болсын деп тілейміз. Жалпы аймақтың инвестиция инновациялық жобаларды сәтті жүргізуі көпке үлгі. Әрине, ірі серіктестіктер облыс экономикасының статистикасын арттыруға көмектеседі. Әрі жұмыспен қамту мәселесі де оңай шешіледі, деді сенат депутаттары. Жансұлу Шенқұл, Дархан Мұжыбаев, Берік Манап, Көкше ақпарат.